Шығыс Қазақстан облысындағы жер сатуға қатысты даудамайда тұйыққа тірелгенде, облыс әкімінің қазіргі орынбасары Нұрлыбек Шерубаевтың есімі атышулы оқиғамен байланысты айтылады. Кезінде бір ауданның әкімі болған ол мемлекет қорындағы жер телімдерін жекеменшік компанияларға сатқан. Бұл айғақтар алғашында прокуратурада, кейіннен сотта дәлелденді. Алайда бұрынғы аудан әкіміне қатысты ешқандай іс қозғалмады, жауапқа да тартылмады. Керісінше Нұрлыбек Шерубаевтың лауазымы өсе түскен. 2013 жылдың көктемінде сол кезде Глубокое ауданының әкімі Нұрлыбек Шерубаев жер сату туралы қаулыға қол қояды. Бір қарағанда заңға қайшы келер ештеңе жоқ. Ал жасалған келісім шартқа назар аударсаңыз, бірнеше сауал бірден пайда болады. 14 гектарға жуық жер телімі 328.755 теңгеге сатылған. Ал сатып алушы Қазақстан Solar Silicon жауапкершілік шектеулі серіктестік. Ал бұл мекеме жердің бір бөлігін Қазатомпром компаниясына сыйға берген. Согласно требованиям действующего законодательства. Жемқорлыққа қарсы күрес заңнамасының талаптары бойынша бұл әрекетті заң бұзушылық деуге толық негіз бар. Нақтырақ айтсақ, 12-ші бап бойынша әкімшілік қызметкерлері заңға қайшы келер бірнеше әрекетке жол берген. Сатылған жер мүлдем басқа мақсатқа жоспарланған екен, онда титан магний комбинатының қалдықтары көміледі деген. Оған қоса сатылған жерде Азия Авто компаниясында үлесі болған. Индустрияландыру бағдарламасы бойынша мемлекеттік нысан бой көтермекші екен, ал іске қатысты деп танылған шенеуніктің мемлекеттік жұмыстан қол босамай жүр. Нұрлыбек Адельгазинович ездит сейчас по командировкам в районы нашей вот области. И сегодня, вот, допустим, тоже встреча, вот хотели, да, вот провести, да. Получается, сегодня он уезжает тоже вот, в командировку в Китай. Ел аралап жүрген шенеунікті жердің заңды қожайындар сотқа берген. Ұзақ талас тартыстан кейін сот алқасы бұрынғы әкімнің қаулысын заңсыз деп тауыпты. Они в течение одного дня быстренько. Глубокое ауданының әкімдігі аталған жер телімін бір күннің ішінде заңдастырып берген, яғни мемлекеттік қордағы жерді ауыл шаруашылық мақсатындағы жер телім етіп құжаттарын рәсімдеп берген. Бір қызығы, бұл шулы оқиға бұрынғы әкімнің қызметіне, лауазымына еш әсер етпеген. Керісінше, қазір ол Шығыс Қазақстан облысы әкімінің орынбасары қызметінде, облыстың аграрлық мәселелеріне жауапты. Жарас Ниязбек, Индира Кәкімова, Кирилл Ефремов, Информбюро, Шығыс Қазақстан облысынан.